Швецияда әдебиет саласындағы Нобель сыйлығының лауреаты анықталды. Бұл жолы халықаралық жүлдені белгілі француз жазушысы Патрик Модиана қанжығасына байлады. Ол 20-дан астам романның авторы. Модиананың «Кішкентай Бижу» және «Көкжиек» атты туындылары күллі әлемге танылып, бірнеше тілге аударылған. Әдебиетшінің қаламынан туған шығармалар екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі неміс басқыншыларының қоршауында қалған Франция елінің тағдырымен тікелей байланысты. Сол себепті швециялық корольдік ғылым академиясы оның қоршауда қалған ел тұрғындарының жан дүниесін сипаттаудағы зор шеберлігін ерекше атап өтті.